Сәлеметсіздер ме? Бұл бейнеде Perplexity Comet деп аталатын AI браузерді қалай қолдануға үйренеміз. Баяндама немесе жобаның тақырыбы бойынша идеялар мен ақпараттарды тезірек іздеуге және де презентация құрылымын дайындауға көмектеседі. Cometті қандай мақсатта қолдануға болады және қандай артықшылықтары бар екенін тізіп өтейін. Ол күнделікті күрделі жұмыстарды автоматтандырады. Тақырып бойынша тек қана сайттардың тізімін ғана бермей, жобаларды құруға, мақалаларды қорытындылауға және жоспар құруға көмектеседі. Cometті тегін пайдалануға болады. Оны Windows немесе macOS жүйелеріне жүктеп алып, Perplexity'дің ақылды іздеу жүйесі бар. Сайтта тек қана тізімін бермей, ол құрылымдалған қысқа жауап және дереккөздер ұсынады. Бұл сабақтарға және жобаларға дайындалу кезінде ыңғайлы. Comet жеке AI көмекші ретінде жұмыс істейді. Ол жай ғана сізге іздеу нәтижелерін бермейді, тақырыпты түсінуге көмектеседі. Енді мен сіздерге Perplexity Cometті қалай қолдану екенін көрсетемін. Perplexity Cometті браузердің іздеу жолына жазамыз. Сол кезде бізді браузер арнайы сайтқа көшіреді. Сол жерден арнайы орнататын файл көшіріліп алынып орнатамыз. Менде ол Perplexity Comet орнатылған, сондықтан бұл жолды мен өткізіп жіберемін. Сіздердің алдыларыңызда Perplexity Comet браузері ашылып тұр. Бұл жасанды интеллектпен жабдықталған арнайы браузер. Қарапайым браузер, мысалы, Chrome, Edge болсын, керекті ақпаратты сіз іздеу жолына енгізесіз. Шыққан сайттың тізімдері бойынша қарастырып, оқып, барлығын талдап, өзіңіз шешетін боласыз, қай ақпаратты алуға. Ал Cometті сізге көмектесетін AI көмекшісі бар. Ол сұранысты қалыптастырады, қажетті ақпаратты табады, жауапты ыңғайлы түрде конспект, тізім, жоспар түрінде дайындауға көмектеседі. Ал Comet'тің сізге көмектесетін AI көмекшісі бар. Біріншіден, сұранысты қалыптастырады, қажетті ақпаратты табады, жауапты ыңғайлы түрде конспект, тізім немесе жоспар түрінде дайындауға көмектеседі. Яғни, Perplexity Comet жай ғана интернетпен байланыстыратын браузер емес. Ол ақылды көмекші. Сіз қарапайым тілмен енгізген ақпаратты іздеу және алдын ала өңдеу қара жұмысты өзі орындайды. Бізге күнделікті өмірдегі жасанды интеллект тақырыбына баяндама немесе жобаны жасау керек екенін қарастырайық. Ол үшін Perplexity Comet'тің іздеу жолына күнделікті өмірдегі жасанды интеллект тақырыбын қарапайым сөзбен түсіндір деп сұраныс енгіземін, және де қысқаша конспект жаса, анықтамасы, қолданыстағы жерлері, артықшылықтары, тәуекелдері және де кәсіптерге қалай әсер етеді деген сұраныс енгіземін. Сұранысқа Perplexity Comet'тің AI көмекшісі 3-4 секундта жауабын береді. Жауапта жасанды интеллект дегеніне анықтамасы беріледі, күнделікті қолданыстағы жерлері, артықшылықтары, тәуекелдері және де кәсіптерге қандай әсері болатынын көрсетеді. Содан кейін Comet'тен ақпаратты тереңірек сұрауға болады. Ол үшін іздеу жолына осы тақырып бойынша баяндамада жауап беруге болатын 5 маңызды сұрақтың тізімін жаса деп сұраныс береміз. Сол сұранысқа 4-5 секундта жасанды интеллект бізге осындай жауап береді. 5 сұрақты шығарып берді. Осы сұрақтар болашақ баяндаманың негізі ретінде алуға болады. Келесі қадам — дереккөздерді жинау. Ол үшін
сұраныс енгіземіз. Осы тақырып бойынша орыс тіліндегі 3 немесе 4 дереккөзді таңда, әрбір дереккөзге қысқаша сипаттама жаса деген тапсырма береміз. АИ көмекшіміз бізге орыс тіліндегі сенімді дереккөздерді ұсынады. Әр дереккөз бойынша ақпаратты қарастырып, өздеріңізге оқып, талдап шығу керек. Сенімді сілтемелерді қарастырамыз. Нәтижесінде бізде тақырыптың қысқаша конспектісі бар, негізгі сұрақтар бар, фактілер мен мысалдар алуға болатын бірнеше сенімді дереккөздер бар. Бұл баяндамаға немесе жобаға қалыпты дайындықтың елеулі қадамы. Енді сол тақырып бойынша презентация жасап көрейік. Ол үшін сұраныс енгіземіз. Білім алушыларға арналған күнделікті өмірдегі жасанды интеллект тақырыбына арналған 8-10 слайдтан тұратын презентация жоспарын жаса. Әрбір слайд үшін тақырыптың атауы 3-4 негізгі тезис және иллюстрация мысалын жаз деп тапсырма береміз. АИ көмекшіміз бізге презентация жоспарын ұсынады. Күнделікті өмірдегі жасанды интеллект тақырыбы бойынша. Бірінші слайдта кіріспе жасанды интеллект дегеніміз не? Компьютерлердің адам сияқты ойлап шешім қабылдайтын қабілеті деп жауабын береді. Күнделікті өмірдің ажырамас бөлігі деп, бүгінгі мақсат және де иллюстрацияда қандай сурет болуында бізге ұсыныс береді. Сонымен бірнеше слайд бойынша бізге әр слайдқа, әр тақырып бойынша тезиспен қандай сурет болуына ұсыныс береді. Perplexity Cometті шынымен оқуға көмектесу үшін, зиян келтірмеу үшін бірнеше ережені сақтау маңызды. Жасанды интеллект қателесуі мүмкін. Біріншіден, кез келген ақпаратты тексеру керек, дереккөздерді тексеру керек. Егер ол денсаулық, қаржы немесе нақты ғылым, онда ақпаратты оқулықтан немесе ресми сайттан тексеру керек. Екіншіден, жеке деректеріңізді қорғаңыз. Сұраныстарға құпия сөздерді, құжат нөмірлерін, мекен-жайларды жазбаңыз. Басқа адамдардың жеке деректерін сұранысқа жібермеңіз. Үшіншіден, дайын жауап ретінде қолданбаңыз. Тек көмекші құрал ретінде пайдаланыңыз. Презентация құрылымы, идеялар, бастапқы мәтін, бұл қолдау, бірақ толық дайын жауап емес. Ол үшін сіз барлық слайдтарды, барлық тұжырымдаманы, дереккөздерді барлығын дұрыстап қарастырып, мысалдарыңызды қоясыз, өзіңіздің керекті ақпаратыңызды қоясыз, артық нәрсені алып тастайсыз. Сонда Comet пайдалы құралға айналады, ал сіз шын мәнінде оқып дамисыз. Бүгін біз Perplexity Comet'тің баяндама немесе жоба тақырыбын жылдам түсінуге логикалық слайдтарды және тезистерді бар презентация құрылымын жасауға, ақпарат іздеу және оны алдын ала өңдеу уақытын үнемдеуге көмектесетінін көрдік. Оны өзіңіздің нақты тақырыбыңызға қолданып көріңіз. Алдымен Comet'тен тақырыпты түсіндіруін және негізгі сұрақтарын анықтап беруін сұраңыз. Содан кейін 8-10 слайдқа дейін арналған презентация жоспарын сұраңыз. Әрі қарай слайдтарды безендіріңіз, өз мысалдарыңызды келтіріңіз, өз дереккөздеріңізді қосыңыз, баяндамаға дайындалыңыз. Жасанды интеллект сізге күнделікті қиын жұмыста көмектессін, ал сіз түсіну, шығармашылық және түсіндіру дағдыларымен айналысыңыз. Назарларыңызға рахмет.